Кәсіпкер Данияр Айнабаев өзісін ашу секілді асқақ арманы мен отта есті қалбырттығы оны ұлы жеңістерге жетелейтініне сенеді. Сондықтан ол көкейдегі ойларын жүзеге асыруға кірісті. 2010 жылы бизнесмен құйма қазылейтін цех ашып, дайын өнімді Астананың дүкендеріне тасымалдап отырды. Алайда істі дөңгелету үшін кәсіпкер боламын деген бір ғана ынтазарлық жеткіліксіз болды. Бизнесті басқару және маркетингке қатысты білімі аз болса керек. Енді биыл Данияр Айнабаев бизнес-кеңесші тегін курстарында қосымша оқып, оқығанын тоқып жатыр. Бұдан кейін жарнама бизнесмен айналысуды жоспарлауда. Көздеген мақсатына жету үшін алғашқы қадамдарды жасап қойған. Ресейден мынандай құрылғы сатып алыпты. Астанада оның теңдесі жоқ. Жер жарып тұратын жарнамаңды ішіне орналастырып, сауда орындары мен бизнес орталықтарында жайғастыруға болады. Мы планируем прокредитоваться для малого бизнеса по программе «Дорожная карта бизнеса 2020», субсидировать проект через фонд «Даму». Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша несие алу жоспарымыз бар. Даму қоры бойынша субсидия иеленуді де көздеп отырмыз. Міне, осы бағдарламалардың мүмкіндіктерін пайдаланғымыз келеді. Жарнама пиларстары өндірісін мықтап қолға алып, бөлшектерді қазақстандық тауар өндірушілерден сатып аламыз. Дайын жарнама құрылғыларын сырттан сатып алғанша, оны өзімізде өндіру әлдеқайда тиімді, дейді кәсіпкер. Шамамен 40%-ға арзанға түседі екен. Сондықтан Данияр пиларстар өндірісін жаңа жылға дейін іске қосуға ниетті. Бұл бизнесті ол өзінің досы Қанатпен бірге ашқан. Осыдан 5 жыл бұрын бір-бірімен танысқан олар қазіргі таңда тек жолдас қана емес, енді әріптес те болып отыр. Эта дружба нас её объединила. И благодаря этому вот получается сегодняшний наш бизнес пошел. Я думаю, что пойдет дальше. Будем процветать, будем развиваться, будет на благо нашего Казахстана. Біздің мызғымас әрі берік достығымыз бір-бірімізді біріктіріп отыр. Осының арқасында бүгінде кәсібіміз өрге дүмалай бастады. Бизнес бұдан былай да дамып, өркендейді деген сенімдеміз. Біз Ресей, Қытай және қазақстандық әріптестерімізбен ниет туралы шарттар жасастық. Бұл 2016 жылы өз жемісін береді деп үміттенеміз. Астанада тағы бір бетон зауыты ашылды. Қазіргі таңда мұндай өндіріс ошақтарының саны Елордада 80-нен асады. Демек, бәсеке мықты. Ендеше жаңадан іске қосылған кәсіпорын нарықта өз орнын таба ала ма деген орынды сұрақ туындайды. Өзінің сатып алушыларын тауып, сападан да айырылмау керек. Оған мін тағылса, тұтынушыдан, яғни кірістен де қағыласың. Зауыт басшылары мұны жақсы түсінеді. Из 85 заводов, которые существуют в Астане, мы первые производители самоуплотняющего бетона, который производим для космической площадки. То есть это получается самоуплотняющий бетон. Астанада жұмыс істеп жатқан 85 зауыттың ішінде біз өзін-өзі тығыздағыш бетон шығаратын жалғыз зауытпыз. Біздің өнім ғарыш алаңына арналған. Демек, оның ішінде ауа болмау шарт. Елордада мұндай өндірісті қолға алған бізден басқа ешкім жоқ. Бетонның технологияларын, әлде басқаша айтқанда оның дизайнын оңтүстік Кореядан арнайы шақыртылған маман Син Хван Пэк әзірлейді. Зауыт жарықталған қондырғыда кәрістердікі. Сол себепті кәсіпорындағы бар жұмысты осы кісілер қадағалап отырады. Біз Қазақстанда бұл өндірісті мұқтап қолғалып отырмыз. Біз шығаратын 550 маркалы өзін-өзі тығыздағыш бетонға тапсырыс берушілер бар. Негізгі бүкіл әлемде осыған ұқсас 4-5 өнім ғана шығарылады. Құрамында сымы бар 350 маркалы бетон сербиялық құрылыс компаниясына шұғыл қажет болған. Мұндай өнім туралы Астананың өзге зауыттары естісе де, бұрын соңды жасап көрмеген. Ал Кореяда осы іспеттес бетонға сұраныс көп болса керек. Енді оның технологиясын технолог Син Хван Пэк игеріп, өндіріске дайындап қойған. Айту керек, бетон кәрістердің арасында өткен ғасырдың 70-ші жылдары, яғни елде жаппай құрылыс басталған уақытта кең таныла бастады. Ал жоғары сапалы құрылыс материалдарының өндірісі тек 1984 жылы ғана бастау алды. Yeah.
Кореяның бетон өндірісі бойынша әлемдік рейтингте қай орында тұрғанын айту ғойын. Бірақ ол жақта сапасы өте жоғары құрылыс материалдарын шығарат десем артық айтпағаным. Неге бұған көп көңіл бөлді дейсіздер ғой? Өйткені бізде бой көтеретін ғимараттардың биіктігі 100 қабаттан асады. Сондықтан бетон мұндай ауыр салмақты көтере алу керек. Демек, сапалы болуы тиіс. Берік, суыққа төзімді және су өтпейтін материал. Бұл бетонның бірегей қасиеттері. Онсыз құрылыс нысандарын тұрғызу көңілге қонбайды. Сондықтан Астанадағы қызыл құрылыс жоғары сапалы материалдарды қажет етеді. Демек, бұл зауыттың өніміне деген сұраныс әрқашан бар. В ассортименте получается от марки 100, мы до марки 1000-го выпускаем. Это сколько? Это получается 10 видов марок. Помимо этого мы выпускаем керамзитобетон, который не все заводы выпускают. Біз 100-ден бастап, 1000-шы маркалыға дейінгі бетон өндіреміз. Бұл марканың 10 түрі. Бұдан бөлек біз көптеген зауыттар шығармайтын керамзит бетонын шығарамыз. Ертінділер де бізде бар. Барлығын қосқанда, біз материалдың шамамен 30 түрін шығарамыз. Зауыттың құрылысы 2014 жылы басталған болатын. Осы жылдың басында бетонның барлық маркасына сертификаттар берілді. Ал сәуір айынан бастап кәсіпорын ірі құрылыс компанияларымен бетон жеткізу бойынша келісімдер жасады. Чем выше марка бетона, тем прочность выше, тем ее качество выше, тем и цена дороже. То есть там добавляется больше цемента, больше добавок. Если на высокие марки добавляется специальная добавка, которая дает... Неғұрылым марка жоғары болса, соғұрылым материалдың сапасы да жоғары болады. Сәйкесінше, оның бағасы да қымбат. Бетонның жоғары маркаларына арнайы қоспалар қосылады. Өндірістің барлық кезеңдеріндегі жұмыс қатаң қадағалануда. Материалдың өндірісінен бастап, тұтынушыға жеткізген уақытқа дейін. Кәсіпорын сағатына 300 текше метр бетон шығаруға қауқарлы. Қуаттылығы осындай. Бұл құрылыс алаңдарына материалды уақытылы жеткізуге мүмкіндік береді. Ол үшін 55 миксер көліктер жұмылдырылған. Бір тәуліктің ішінде зауыттан тапсырыс берушілерге 1500 тоннаға дейін өнім тасымалданады. Демек, отандық тауарға сұраныс бар. Қиыршық тастар, құм, цемент секілді материалдар зауытқа жеткізілген кезде ең алдымен біз оларды сараптамадан өткіземіз. Олардың сапасын зерттейміз. Бетонның сапасы осы материалдың сапасына тікелей байланысты. Нәтиженің негізінде біз өзіміздің дизайнымызды дайындаймыз. Сапалы бетон әзірлеуге тырысамыз. Қыс айларында көптеген бетон зауыттарының жұмысы уақытша тоқтайды. Алайда жаңа кәсіпорын үшін бұл проблема емес секілді. На заднем плане находятся ангары, в которых складируются инертные материалы. Инертные материалы подогреваются. Менің артымда тұрған ангарларда оқшау материалдар сақтаулы. Ондағы едендер жылытылған. Өйткені қыс мезгілінде бізге әртүрлі температуралы бетон жасауға жет. Ыстық материалды мына бункерлерге саламыз. Анау қойма қиыршық тастарға арналған. Өндіріс ошағын іске қосар кезінде басшылық бәрін алдын ала ойластырып қойған. Өйтпеген жағдайда жұмысшыларға жалақы төлеу қиынға соғар еді дейді мұндағылар. Бүгінде зауытта 40 адам жұмыс істейді. Орташа еңбекақы 150 мың теңгені құрайды. Бұдан бөлек үш мезгіл тегін тамақ пен сүт беріліп, қызметкерлер үйлеріне жеткізіледі. Ал операторлар бөлмесінде мамандар бетон шығару үшін құм, қиыршық тастар мен цементтің қандай көлемде жұмсалғанын қадағалайды. Мониторлардан автоматтандырылған жұмыстың нәтижесін анық көруге болады. Егер қандай да бір материал жетпеген жағдайда машинаға арнайы команда беріледі. Өз кезегінде ол қажет мөлшерде автомат түрде өзі қосады. Берік, суыққа төзімді және су өтпейтін қасиеттерге ие материал әдетте қырсық болып келеді. Өйткені оны уақытында пайдаланбасаң, ол қатып, кейін жарамсыз болады. Сондықтан мұндағылар осы секілді ерекшеліктерді әрдайым елең ескеріп жүреді. Десе де, мұндай бетон ұзақ уақытқа қызмет етеді. Есесіне ол жанбайды, оны зең баспайды. Керісінше, уақыт өткен сайын, одан сайын берік болады. We'll be right back.